Біліп жүремінге қош келдіңіздер, сәлеметсіздер ме? Өтініш, біліп жүремінге лайк басып, қолдап кетіп, подписаться қызыл кнопкасын басып кетесіздер ме? 1994 жылдан бері әлемнің 100-ден астам мемлекетінде қазан айының алғашқы жексенбісі мұғалімдер мен білім беру саласында қызметкерлердің кәсіби мерекесі болып белгіленген. Кей мемлекеттер бұл мерекені 5 қазан күні атап өтеді. Біздің мемлекетімізде бұл мереке қазан айының алғашқы жексенбісіне белгіленген, яғни орысшалай айтқанда октябрь айының 1 воскресеньесі. Дәлірек айтсақ, мұғалімдер күні 1965 жылғы 29 қыркүйекте КСРО жоғары кеңесі президиумының бұйрығымен қазан айының алғашқы жексенбісіне бекітілді. 1966 жылғы 5 қазанда ЮНЕСКО мен Халықаралық Еңбек Ұйымының өкілдері мұғалімдердің жағдайы туралы құжатқа қол қойған. Ұстаздар күні көпшілік жақсы көретін кәсіби мерекелердің бірі. Бұл күні ұстаздар өздерінің шәкірттерінен тілектер мен гүлдер, сыйлықтар қабылдайды. Сондай-ақ мектептерде концерттер ұйымдастырылады. Сонымен Қазақстанда мұғалімдер күні қазан айының 1 жексенбісі атап өтіледі. Бұл мейрамның нақты белгіленген күні жоқ.